Ассалаумағалейкум, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай керемет қызылшадан салат дайындаған болатынмын. Бұл салаттың дәмі өте керемет болып шығады. Ең алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар және де видеомды толықтай қараңыздар. Ең алдымен маринованный огурцымызды осылай төрт бұрыш етіп кесіп аламыз. Одан кейін қызылшамызды суда пісіріп, төрт бұрыш етіп кесеміз. Консервідегі кукуруз, жуа, чеснок және жасыл шөптерімізді кесіп дайындап аламыз. Одан кейін осындай шұңғыл ыдысымызға барлық ингредиентін саламыз. Барлық құрамды салып болғаннан кейін дәміне қарай тұзы мен бұрышын қосамыз және де зәйтүн майын салып, жақсылап араластыратын боламыз. Салатымыз дайын болды. Жасап көріңіздер, осындай керемет салатымыз шығады. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген видеолар шығаратын боламын, сондықтан менімен бірге болыңыздар. Ассаляму алейкум!